Мұқағали Мақатаев «Аққулар ұйықтағанда» поэмасы 2 бөлім. Бала жатыр төсекте албыраған, әке жатыр еденде қалжыраған, түн күзетіп ана отыр қос жанары, шарасыздан шаршаған жаудыраған. Түнім мынау тамыздың маужыраған, тауым анау шымылдық салбыраған, биік барып жаралған жер бетінен, сол байырғы жетім көл келбетімен. Айдынында аққулар ұйықтап жатыр, сайдан соққан самалмен тербетілген. Жер бетінде тыныштық көл бетінде, қауышыпты қара орман көлдетінде. Бала жатыр төсекте күйіп жанып, баласының ана отыр күйін бағып, қайдағы бір қатыгез сұрқай ойлар, миын қарып барады, миын қарып. Тарқытындай өлімнің қалған қарға, екеу болса дүнияй арман бар ма? Ара кідік назарын аударады, төрт бүктеліп еденде қалған жарға. Қауіптеніп түндерге таңдарға да, үн шығармай іш құса зарлаудана, мана күндіз тәуіп шал не деп кетті, әлде өтірік, әлде шын демеп кетті. Аққу менен баланы аластаңдар, деді дағы жаймен жөніп кетті. Тұрсаңшы, таяу қалды таң атуға, неткен жансың санасыз жаратылған, манағы тәуіп шалдың айтқан сөзі ұмытылып кетті ме санатыңнан. Айналайын аққудың қанатынан, қайтеміз ол да адамға бола туған. Жетім көлге барып қайт таң жамылып, таң атқанша қалайда тауға іліп, біреулердің көзіне түсіп қалып, дүрліктірме жұртыңды салма бүлік. Кім білсін, мүмкін бәрі жалған үміт. Апырай, қалай барам, атармын аққу құсты қалай ғана, айдынның аққулары ұйықтағанда, өрген мал өскен шырша абайлаған, барлығы қасиетке қарайлаған, оғатам қасиетке қалай ғана, бармаймын, баралмаймын, қалай барам. Адуынды Жанекен алған жары, жалғыз ұлдан артық па жалған бәрі, балам өлсе бақыттың керегіне, топан су басып кетсін қалғандарын. Перзент сұрап несіне армандадың, құрысын онсыз сенің жанған бағың. Мылтықта кел, атты ертте, жалған бәрі. Оятып дүниені дел салқылып, тамыздың таңы датты тамсандырып, сай-сайдан бошалаған бозалатаң, таудағы тіршілікке ән салдырып, еміндіріп еріксіз қарсалдырып, бұлбұлға дүниеге жар салдырып, тамыздың таңы датты тамсандырып, қасқатаң, бұлбұл үні көл бетінде, аққулар ұйықтап жатыр тербетіле, бас бағып жағада отыр жалғыз ана, таңданып тәкаппар құс келбетіне. Тығып ап тұмсықтарын мамығына, айдын төсек аспанды жамылуда, арша, шырша, жартастар жағадағы, соғынып бәр көлге табынуда, ала сұрып қан ойнап тамырында, ана жүрек тұпыршып қабынуда, не қыларын біле алмай жабығуда. Асқар белден күн нұры шашырады, шашырап ол да көлге басырады. Құс аппақ, айдын аппақ, нұр да аппақ нұрға қосылады. Көл көкке, көк көлге кеп асылады, ұйқысы аққулардың ашылады, сұлулыққа сұқтанып қашып әлі, ана жүрек сол кетіп басылады. Қызғанып қызғыш байқұс шыр айналды, абыржып ана көңіл мың ойланды. Ғазиздің көзінде емес көңілінде, айдын көл астан кестең лайланды. Дәстүр ырым жаймен құдай қалды, жалғыз ұлдан басқасы былай қалды. Айдынның аққуының орнынан көргендей көзі тұнып құмайларды. Аққулар, аққу мойын сүмбе қанат, алаңсыз тарануда күнге қарап. Айдынның еркелері білмей тұрмын, етермін тағдырыңды кімге аманат. Жаны сұлу ағеркем ары сұлу, бір мамығы майысса ауырсынып,
тарақ етіп тұмсығын тарайды кеп, тарайды қауырсынын. Құм тұрса да бір түйір ауырсынып, жаны сұлу ақ еркем ары сұлу. Ақ қанатын сабалап, асыр салып, бірде суға сүңгейді басын малып. Ойнасын ерке құстар, тыныштығын олардың қашырмалық. Мерген отыр жағада, ей ақша бұлт, жаулығыңмен оларды жасыр барып, басбағады шыршаның қалқасынан, қаруынан қолында қан сасыған. Ал аққулар тарануда, сусып түсіп су моншақ арқасынан, қарайдана шыршаның қалқасынан. Сірә сорлы жоқ шығар менен өткен, құлынымның қасынан неге кеткем, ошақ қасы отбасы көрмеппін ғой, дүнияу сен осындай кереметпен. Ана отыр, озбыр ойлар қамалауда, әлдекім табалауда. Аққулар ақ айдынды қалдырды да, тартты кеп ана отырған жағалауға, шошымай шолжаң өскен батырларын ана отырған шыршаға жақындады. Көзі тұнған бейбағын топ аққуға, білмей қалды мылтықтың атылғанын. Көздің алды көк түтін ақыл жарым, білмей отыр жаңағы тыныштықтың, сүт ұйыған тедешін сапырғанын. Ию-қию көл маңы астан кестең, жер айналып, тауғылап аспан көшкен, жаңғырығып, жар салып жартастар тұр, жетім көлдің қайғысын бастан кешкен. Көріп біліп таныпты тастар дестен, алып аспан астына сиялмай бір. Айдын көлін аққулар қиялмай жүр, мөлдіреген жетім көл көкке қарап, мөлтіл деген көз жасын қиялмай тұр. Айдын көлін аққулар қиялмай жүр, сан айналып сұңқылдап ұшты дағы, сапар жолға мезгілсіз түсті дағы, бетін түзеп батысқа бағыт алып, қарғыс атқан мекеннен күсті бәрі. Тау жаңғыртып тамаша құстың әні, қош айтысып көлменен ұшты бәрі. Көл бетінде көлдендеп жаралақ қу, ұшалмайды, ұшпақ боп күш қылады. Сыңар қанат сынық құс байлауда тұр, тағы бірі айдында жайрап жатыр. Қан аралас қалқыған мамығымен, жетім көлдің толқыны ойнап жатыр. Қасиетке оғатып жойған пақыр, қалай алып кетерін біле алмастан, сүле сопа жағада ойлауда құр. Жетім көлден сән кетті мана тұнған, аққу кетті ән кетті қанатында, асқар таулардан асы бәрі, шың құздардың үн қалды қабатында. Аққу әні естілмей қалатын ба, Алатаудан үзілтіп Қаратауға, жаңғырығып жартастар таратуда.